Атыраудан сөйлеп тұрмыз. Эфирде 102 FM. Ассалаумағалейкум ардақты ағайын, Атыраудан сөйлеп тұрмыз. Эфирде 102 FM телерадио бағдарламасы. Бүгін бізде ерекше форматтағы сұхбат және онлайн концерт. Сіздерді онлайн концерт көруге шақырамыз. Және де бізге бағдарламаға қатысты сұрағыңыз болса, мейманға қатысты сұрағыңыз болса, немесе жолдайтын сәлеміңіз болса, мархабат 8708-520-3539 нөмірі WhatsApp желісіне қосулы. Сіздерден келер хаттар мен сәлемдемелерді біз асыға күтеміз. Ендеше бүгінгі онлайн концертіміздің кейіпкері деп айтайықшы. Таныстырып та қажет етпейді, бірақ та эфирдің мәдениетіне сай таныстырып өтейін. Бүгін бізде қонақта дәстүрлі әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, дарын мемлекеттік сыйлығының иегері, филология ғылымдарының кандидаты, дәстүрлі өнерді насихаттаушы, бір сөзбен айтқанда қазақтың ғана маңдайына біткен Сәуле Жанпейісова. Қош келдіңіз. Ой, рахмет. Қош көрдік. Қалыңыз қалай? Құдайға шүкір. Аман есенсіздер ма? Аман есенбіз. Өздеріңіз қалайсыздар? Алдына Атырау жұртшылығына баршаңызға сәлем бердік. Рахмет. Атырау телеарнасының көгілдір экраны арқылы. Енді бүгін мен сіздерді көрмесем де көргендей болып отырамын. Рахмет. Бүгін енді мұқым елге онлайн концерт береміз. Сәуле апай, сәттілік деймін. Карантин деп жатырмыз. Өнер адамдарына жалпы сізге қалай әсер етті? Ең басында бұл ойламаған жерден болды ғой. Басында қиын тиді. 10 шақты күндей не істерімізді білмей, теледидар аңдып қалдық. Қазақстанға келді деген кезде тіпті қиналдым. Бір жағы мен өзім соның алдында ғана Германиядан оралғанмын. Абай атамыздың 175 жылдығына Берлин қаласында үлкен бір шара өткен. Мен сол шараға қатысып қайтқанмын. Сол февральдың ақпанның 29 күні келдік о жақтан. Бізде 14-ші наурыз күні осы коронавирус анықталды деп хабарлады ғой. Содан бір жағын іштей қорқынышта болды. Шетелден келдік, қалай болар екен деп. Сонымен әйтеуір Құдайға шүкір, аман есен екенбіз. Содан кейін 10 шақты күндей сол бір жағы күнделікті бұл не болады, қалай болады деп. Ана Европаның халқын көргеннен кейін әрине зәреміз ұшты ғой, қатты қорқып қалдық басында. Сосын ойландым. Маған елім қазақтың қайраткер қызы деген атақ беріп еді ғой. Ал енді мен мынадай болып отырғанда халқым қалай болып жатыр? Осындай кезде керісінше біз халқымызға демеу болуымыз керек қой, сүйеу болуымыз керек қой. Қай жағына мен көмектесе аламын деп әрине өзімнің ең бірінші бұл өнерім ғой. Әнім менен қай заманда да біздің халқымызды осы әні өлтірмей келе жатыр. Қандай қиыншылық басына түссе де, еш уақытта ол домбырасын қолынан тастаған жоқ. Әнін айтып, халқымыз сол әннен жұбаныш тапты. Сондықтан осы жағынан мен енді мына халқыма шығайын деп, содан онлайн концерт беріп бастадым. Facebook әлеуметтік желісінде, е? Иә, Facebook'та, Instagram'да екі бір жақта бірдей отырам. Содан міне 7 концерт өткіздім. 8-ші концерт Атырау телеарнасымен. Ертең Алла қаласа болады. Ертең кешкі сағат 22:00-де Алла қаласа ертең Абай әндерінен концерт бергелі отырмын. Сәуле апай. Өткенінде Махамбет, соңғысы Махамбеттен болып еді ғой. Мен көрерменіңізбін. 8-ші концерт Атырау телеарнасымен, 9-ші концерт Абай әндерімен. Солай екен ғой. 8-ші концерт Атырау телеарнасы екен ғой. Мен ана Facebook'тан шықпай отырғаннан кейін телеарнаменен шындайса мен бірінші рет шығып отырмын. Бұл бір тың бастама сіз үшін? Бұл бұрын соңды болмаған. Бұрын енді елді кәдімгі офлайн аралайтын едік қой. Жүзбе-жүз, көзбе-көз, ал не айтайын деп бастаймын. Атыраудың халқы жақсы білет мені, бәр ауданында болдым. Сонда басында бір 4 әнді айтып алғаннан кейін, ал енді не айтайын деймін ғой, халықтың өзіне салам. Халық сұрайды, сосын мен барынша шырқайым. Сол бетпе-бет отырып жүзбе-жүз шырқайтын едік қой. Ол әрине бір басқа, мынау енді бұл да өзінше бір қызықты. Заманауи ғой. Заманауи, заманына сай мынау концерті деген. Солай болды. Мына немен бірінші рет беріп отыр едім, маған кішкене ыңғайсыздау болып тұр, мына сырғамды алып тастамасам шиқылдап жүре ма? Тікелей эфирде енді бәрі де болады. Мына наушникпен бірінші рет беріп отырмын да, маған кішкене ыңғайсыздау болып жатыр. Бәрі үйлесіп тұр, уайымдамаңыз. Атырау жұртшылығы сізді сағынып қалған екен.
Бірден хат келіп жатыр, сәлеметсіздер ме? WhatsApp әлеуметтік желісіне. Ардақты ағайын хат жолдаңыздар 8708-520-3339. Бүгін бізде эфирде 102 FM телерадио бағдарламасында Сәуле Жанпейісова қыздарыңыз ән шырқайды сіздердің құрметтеріңізге. Айтар тілектеріңіз болса мархабат оқып беремін. Алғашқы тілек. Сәлеметсіздер ме? Мен басында Сәуле апайды Атыраудың қыз деп ойлайтын едім дейді. Атыраудың сондай бір өзіне тән рухшыл мінезі бар бойында. Сәуле апайға сәттілік тілейміз. Онлайн концертті асыға күтіп отырмыз. Қашан бастайсыздар дейді. Қазір бастаймыз міндетті түрде Мейрамгүл. Ассалаумағалейкум радио тыңдармандар. Қалдеріңіз қалай, жақсыздар ма? Сәуле апайды көріп қуанып отырмыз. Дәл осындай мүмкіндік жасаған Атырау телерадиосына үлкен рахметімізді айтамыз. Сәттілік концерттеріңізге дейді. Алғашқы тілек осындай. Рахмет, тамаша екен. Көп созбай, әдептен озбай. Әнге кезек берейік, Сәуле апай. Әнді күтіп отыр көпшілігі. Ал енді менің мына өзің тұрақты көрерменің деп жатырсың ғой жаңа. Қазір 7 концерттің өзінде мен 100-ге жуық ән айттым. Репертуар құдайға шүкір баршылық. Мына бір жамандықтың 2 жақсылығы болады дейді екен ғой. Сол айтқандай, мына қиыншылықтағы бір тапқан табысымыз, олжамыз осы болып тұр. Репертуар өте көп, бірақ соны барып айтатын жер жоқ. Жаңағыдай ауылдарға барасың, 2 сағат концертті әрқайсының басын бір шалып кетеміз ғой. Сол сияқты, мінекей қазір отырып, апта сайын мен репертуарымды жүйелеп, Махамбеттен, Илья Жақановаға айтын өзінен бір концерт беріп тастадым. Шәмшәндерінен бір концерт бердім. Мұхиттан, Ғарифолладан, ертең Абайдан, мінекей, терме толғаулардан беріп жатырмын ғой. Қазір енді онда әнімізді бастайық, бірінші бастап алайық. Өзіңнің сұрағың бойынша Ақтангерей ұлы бабамыздың Жайық деген Жансу дейтін термесінен бастайын онда. Ай деңіз. Біздің жүрген жеріміз күнде базар күнде ду, мен сүргіннің сойымын алқалы жерде шапқандай, ойпаң жерде сортақтар, жабыдан туған қорқақтар, сөйле десе жыршыңыз алдарындай жортақтар. Туған айға ат берген, ақ қағазға хат берген, 2 ерін тіл таңдай, сөйлесін деп шақ берген, шықпай отыр домбырам, сырылдап мұның қақпағы, айтқан сөзге түсінбес адамның мисыз ақмағы. Домбырам отыр қағылып, 12 перне 2 шек бауырына тағылып, қояға қосқан тазыдай бүктетіліп жазылып. Түсінгенге сөздерім құлағына қат болар, түсінбейтін адамға айтқанмен айтпаған бәрі бірдей сап болар. Түсінетін адам ретін айттым терменің, ұядағы балапан ұшатын күні болғанда, қанаты әбден болғанда істеді ода көргенін. Жолдас болсаң жақсымен, дұшпаныңды жеңгенің, адалдықтың белгі той, біріңе бірің сенгенің. Құлағың салы жігіттер, жарлымын деп мұңайма, жеті мүшең сау болысу Құдайдың сол бергені. Аққулар көркем көрінер, аққулар көркем көрінер, айдың шалқар көлдегі құралайдың балдары. Бұда көркем көрінер, орғып қашқан шөлдегі қатарланған қалың көш. Бұда көркем көрінер, айт деген жердегі қыз бала көркем көрінер, беттегі нұрлай қанменен еділ көркем көрінер, жағалай беткен талменен арғымақ көркем көрінер, өкпе бауыр жалменен жиналып келген көпшілік аз айтты деп сөкпеңдер, еркінше даусын шықпады ой осылай айтып жайменен ай деңіз, бәрекелді, рахмет.
деген екен ақтан керек Рахмет. Жайық деген жанды су шынымен де. Жайықтың жағдайы жақсы бүгінде. Анау хат келген екен. Апай, Сәуле апай, сөзіңізді бөлейін. Хат келіпті, сөзіңізді бөлейін. Қайырлы күн, шығармашылық шыңнан шықпаңыз, шыңдай беріңіз дейді. Сәлеметсіздер ме? Бір сұрақ менде дейді. Сәуле апайдың ел білмейтін қандай қыры бар екен, бөліссе екен эфир барысында депті. Исатай ауданынан сізге сәлем жолдапты. Білесіз ғой Исатай ауданын? Әрине барған жерім ғой. Иә, армысыздар. Сәуле апайдың дауысы бір ерекше дейді. Адамды сонау бір аспан көкке алып кетеді. Қазақылық бар, қоңыр қазақтың үні бар дейді. Рахмет айтып жатыр сізге. Рахмет айналайындар. Атырау десе жүрегіміз кішкене дүрсілдеп тұрады. Жүрегіміз бұрып тұрады. Өзім сол жерде қызмет еткеннен кейін де енді кезінде 4 жыл қызметте болдым. Сол кезде бұл Атыраудың жұртшылығымен етене жақын араластым. Сол кезде мен білдім, Атырау халқының бөлек өзінің бір мінезі бар, басқа елге ұқсамайтын. Бұрынғы ана дәуірлердегі біздің кезіндегі әлгі бұзылмаған таза қазақтың мінезі бар. Мен әрдайым бұны айтып жүремін. Әлгі ел аралаған сыншы болады, тоғай аралаған сыншы болады дейді ғой. Сол айтқандай, мен былтыр бар облысты аралап шықтым ғой, 14 облыста. Шетелдегі де қазақтарға барып қайттым. Солардың ішінде мынау батыс өлке бұл ерекше. Шынында да бөлек айтуға әбден тұрарлық. Соның ішіндегі Атыраудың халқы, Маңғыстаудың халқы, бұлардың бойындағы қазақы рух, бір батырлық сақталған. Оны енді мен айтпасам да ол жердің халқы білет, бірақ кейде мақтанып кететініміз бар енді, мақтаншақтығымыз бар енді, бірақ ол да қазақтың бойындағы қасиет қой. Дұрыс айтасыз. Сондықтан енді жаңа енді ел білмейтін қасиетті деп жатыр, білмеймін енді. Сіздің анау тігіншілігіңіз бар еді ғой? Жоқ, мен тігінші емеспін ғой, қызым ғой тігінші. Тігінші болам деген. Менің анам тігінші болған еді. Ол өте смер болған кісі еді. Ол кісінің смерлігі маған қонбады. Бірақ қызым соған өте ерекше болды. Білгенде жоқ, менің анам енді өмірден ерте кетіп қалды ғой, менің 2 жасымда. Соған қызым кейін өсіп келе жатқан кезде осы тігінге құмартты. Менің анамның қасиеті осы қызыма келген екен ғой деп. Бірақ енді мен шынды айтсам оны музыкаға бердім ғой, өнерге бердім. Қазір енді оның енелері тігеді, құдағиларым. Қостанайда менің 94 жаста менің күйеу баламның шешесінің шешесі бар. Сол кісі күні бүгінге дейін қолынан тастамайды. Инесі түспейді, ойы ояды, көрпеше, жастық, неше түрін тігеді енді. Иә. Сондай керемет тігіншілердің әулетіне тап келді қызым. Ал сіздің бойыңыздағы ел білмейтін қасиет қандай? Ән айтудан басқа? Ойбай, жаныма енді қайсысын айтам білмеймін, шынымды айтсам. Бір көрермен айтқан өткенде, кездесіп қалғанда. Бір қонақтан сұрадыңыздар дейді. Сіздің мынау қырыңыз қандай, ел білмейтін деп. Соны айтады, мен немеремді жұбата аламын, жақсы дейді. Жаңа көрерменіміз. Сізде де сол, Facebook әлеуметтік желісіне шыққанда немереңізді айтып отырасыз үнемі. Ой, ол бөлек дүние енді. Ол бөлек әлем. Оны әже болған кезде, ата болған кезде түсінесіңдер. Әзірше сендер оны түсінбейсіңдер. Менің бұл жайымды аталар мен әжелер жақсы түсінеді. Рахмет. Ол үшін бастан өткеру керек қой. Сондықтан ертең мына Абайдың концертіне дайындалып жатырмын ғой, Абай әндерінің. Сонда қайтадан қарап жатырмын, Абайдың өмір тарихын, Абай жолын қарап жатырмын. Сонда ойлаймын да, бұл Абай қалай бұл ғұлама болып, осындай данышпан болып шықты деп. Ата-әженің баласы болды ғой, әженің баласы. Әжесінің баласы. Әжесінің баласы. Сосын өскен ортасы. Сол кездегі білімге деген, әрине біріншіден ол Құдайдан беріледі ғой. Құдайдан беріледі. Сосын кейін барып оны тәрбиелеу керек ары қарата. Мінекей соны жаңаған айтып отырғанмын немереме. 6 ай толды ғой немереме. Мен айтам ғой, жаным, сен Абай сияқты данышпан боласың ғой, иә деймін. Ол үшін аның бәрін білуіміз керек деп тәрбиелеп жатырмын 6 айлық немеремді. Сол айтқандай біздер мына кішкентай балалардың тәрбиесіне көп көңіл бөлуіміз керек. Осы тәрбиеге тоқталайықшы апай. Оң болсын. Мынау мен жастардың ортасына жиі барамын ғой.
Мәселен, сіздің онлайн концертіңізді көрем Фейсбуктан. Анау әу дейтініміз бар, әрбір қазақ білуі тиіс қой, домбыра шертіп. Сонда айтқанда, мысалы, Мекес Төрешев бар, Ғарифолла Құрбанғалиев бар. Мен негізі былай қызығып өзім сол кісілерді тыңдаймын, сүйсініп. Соны қосып, немесе бір аудиомен әуенін, әнін жастардың көбі түсінбейді қазір. Неліктен деп ойлайсыз? Бұл насихаттың, тәрбиенің аздығынан ба? Бұл енді жалпы халықтық, бұл халықты мына жолға салып отыратын бізде мемлекет бар ғой. Иә. Жаңа айтып келе жаттым, мысалы үшін қара, Абайға кеп тірелем тағы да. Абайдың әкесі Құнанбай болды, иә? Бұл Құнанбайдың өзі сол кезде болыс болды. Иә, старшын болды, ел биледі ғой. Иә. Сол кезде кішкентай кезінен Абайды сол ел билеу ісіне араластырды ғой. Анаған барып кел, мынаған барып кел. Ана Бөжейге барып сөйлесіп кел деді, ана Сүйіндікке барып сөйлесіп кел деді. 13 жасар баланы ол мемлекеттің ісіне араластырды. Ол жауапкершілік артты баласына. Мінекей тәрбие қайда жатыр. Сөйтті да ол елдің жағдайын біле бастады да, ол елдің адамы болып шықты. Қазір ше, қазір біз 20-ға келсе де, ой жаным күнім дейміз да, ешқандай әкеден тәрбие болмайды. Ананың тәрбиесі ол өз алдына. Ол ана дейтін ең бірінші баланың бойына адамгершілік қасиетті егеді. Я имандылықты, мейірімділікті, жүрегіндегі махаббатын беріп, сондай қылады өзіндегі барын. Негізгі тәрбиені ол беретін, әсіресе ұл балаларға бұл әке ғой. Әке. Ал сол әкелер қазір қайда? Неге осындай балаларды ерте жастан мемлекеттің болмаса да сол ауыл арасындағы өздерінің руының арасындағы іске араластырмайды? Танымайды қазіргі балалар, мінекей немере інісін, немере қарындасын оларды танымайды. Деп жүре береді. Бар ойы мектептегі оқысаң болды дейді. Ал оқу бір басқа, тәжірибе ол екінші басқа. Сондықтан барлық жаңағы тәрбиені анасы менен мектептің мойнына артық қойған баладан ол мемлекетшіл, ұлтшыл халықтың азаматы шығуы неғайбыл. Сондықтан бұл жердегі әкелердің атқаратын рөлі өте зор деп ойлаймын. Ал егер де жаңағындай етіп халықтың ісіне өздерінің туған туыстарының арасында әлгі руға бөлінушіліктің мысалы қасиет жоқ деп жатады ғой, бірақ бұл жерде дейтініңіздің әлгі міндетті түрде өзінің қарамағындағы халықты ол білу керек қой. Қайсының жағдайы жоқ болып жатыр, қайсының қандай проблемасы болып жатыр. Неге біз соған бір-бірімізге көмектестірмейміз мысалы? Сол кезде ол бала біліп өсіреді. Алдыменен қоғамның не екенін білер еді, туған туыстың не екенін біледі, сосын кейін елдің не екенін білер еді. Неге тыңдалмай жатыр Сәуле апай? Дәстүрлі жастар арасында. Бұл да сол жаңағы айтып отырған мемлекеттің идеологиясы. Дәстүрлі әнді біз ұмыттық. Енді ең ақыр аяғы міне Абайдың ана Қасқабұлақтың басына апарып домбыраны жерге төсеп жатыр. Бұл нені білдіреді? Біз дейді, әлемге қарауымыз керек, ана Европадан үйренуіміз керек, тағы бір жақтан үйренуіміз керек дейді. Айналайын-ау, біздің қазақтың өзінің әлемі бар емес па? Өзінің дүние танымы бар емес па? Өзінің киесі бар емес па? Неге біз соны ұмытамыз? Көрдіңіз ба? Осының өзіне біздің мемлекеттің соған рұқсат беріп қойып, жарайды деп мемлекеттің қырғын ақшасын бөліп, ана домбыраны жерге жастантып жатуының өзінен көп нәрсені аңғаруға болады ғой. Хатқа кезек берейік, содан кейін әнге кезек берейік. Бұлай дейді, сәлеметсіздер ме? Сәуле апайдың айтқанына екі қолымды көтеріп тұрып қосыламын. Дұрыс айтасыз, Сәуле апай, жүз жасаңыз. Ән сұрапты көп, әнге кезек берейікші. Ай, бәрекелді. Ал қай жаққа қарай жүрейік енді? Махамбетке қарай жүрейік. Қай жаққа? Махамбетке қарай. Махамбетке қарай жүрейік ба? Жақсы онда. Махамбеттің өзінде сол халық тудырды ғой. Көрдіңіз ба? Ой, оны әнеу күні біраз күн Махамбетті оқып, кешеден бері Абайды оқып, көз жасымды құрғатамай жатырмын. Қандай кезеңдерді біздің ата-бабаларымыз басынан өткерген. Ал оның қасында қазір дейтін коммунизм ғой қазіргі заман. Ал енді онда Махамбет бабамыздан айтайық. Махамбет, жас қыстаға жәңгір хан сенен болдым құсадер. Атасы өткен айшуақ, оның да көзі көрді ғой. Менің атам өтеміз елдің
қамын жеді ғой. Ал біз бір надан бір едік, бір надан екі едік, екеуміз бірге жүргенде бір-бірімізге еседік. Бір надан үш едік, үшеуміз бірге жүргенде толып бір жатқан күш едік. Бір енеден бес едік, бесеуміз бірге жүргенде алашқа болман деуші едік. Өтемізден туған он едік, онымыз атқа мінгенде жер қайысқан сол едік. Еділді көріп емсеген, жайықты көріп жемсеген, таудағы тарланшы бар біз едік кешегі Исатайдың барында. Қара қазан сарбала қамышын қылыш термедік, шабытымыз келгенде ерегіскен дұшпанды шетінен сүйреп жебедік. Біздер дағы байқай басқа дәурен тұрғанда, осы көшіпкен жайда еркімен еркін бір жатқан еледі. Ой деңіз. Арғымақтан туған қазанат, шабуыл салса ойын аңғысыз. Қазанаттан туған қазын ойын күніне көз көрінім жер шалғысыз. Айырдан туған жампауыз бар, нарғада жүгін салғысыз. Аруанадан туған мая бар, ақылын айуан десең наңғысыз. Жақсыдан туған жаман бар, күндердің күні болғанда жарамды бір терге алғысыз. Тайманның ұлы Исатай ағайынның басыдай, алтын ердің қасыдай Исатайдай өлтіріп қырсықтау шалған біздің ел. Мінкенер бұзғылда ойын еткенер, күн шығыстың тұсында, күн батыстың тұсында. Еркек қойдай бөлініп, қырқарланып өткенер, күн шығыстың астында, күн батыстың тұсында. Қарындасым барды деп қабырғасын сөкті де, қанын судай төкті де. Қайыспас қара нарды деп маңдайынан күн өтіп, жаурынынан жел өтіп, күн астымен жеткенер. Айтып айтпай не керек Исатайдай өлтіріп серкесінен айрылып, сергелден болған біздің ел. Ай, рахмет. Керемет, рахмет, Сәуле апай. Атырау дегенде ойыңызға оралатын үш сөз қандай? Атырау дегенде ең бірінші жайық, сосын? Атырау дегенде бірінші жайық оралады көз алдыма. Атырау деген кезде осы Исатай Махамбет, сол алаң көз алдыма келеді. Енді үшінші өзімнің қызмет еткен академиям. Керемет. Бұл енді Дина Нұрпейісова атындағы академияда мен сол жұмыс жасадым ғой 4 жылдай. Сол жер арқылы мен Атырау жұртшылығына танылдым. Сол кезде осы телевиденияны Айтқали дейтін ағамыз басқаратын еді ғой. Иә. Ардагер журналист. Иә, апта сайын тілшілер жіберетін өздерің сияқты. Сол келеді, апа, сізді жазуға келдік дейді. Мен айтамын, айналайын. Ана жерде біздің бір керемет оқушымыз жақында халықаралық сайыстан бас жүлде алып келді. Соны барып жаз мұғалімімен бірге деймін. Мына жерде менің бір ұстазым осындай керемет жаңалық ашып, кітабын шығарып жатыр. Соны жаз деймін. Ой, апа, бізге сізді жазып кел деп жіберді дейді. Мен айтам, жаным ау, мен бір шықтым, екі шықтым. Мені қайта-қайта шығарып, елге жексұрын қылайын деп отырсыңдар ма деймін. Мені шығара берсе, айтады ғой ертең. Ой, осы бір келіп бізге ақыл айтқыш болып кетті ғой, телевизордан түспейтін болды деп. Одан да деймін, мен айтам, менің мына қарамағымдағы жұмыс жасап жүрген халықты көрсет, солардың еңбегін көрсет деп. Сөйтіп теледидарға шығарып тұратын едім ғой. Рахмет. Мынау Атырау телеарнасы Жұмекен ақынның мынау мерейтойына байланысты, 80 жылдығына байланысты керемет челлендж бастады, өзіңіз білесіз ғой.
естіп жатырмын. Жұмекеннен де бір өлең оқиық. Жұмекеннен жаңа қарап отырып, ағамыз енді ерекше Құдайдың берген дарыны ғой. Иә. Анау мен Қазақстанымның өзі не тұрады гимн болып соңында біздің Шәмші ағамызбенен бірге. Менің репертуарымда сол кісінің тағы да бір әні бар еді екеуінің. Шәмші ағамыз әнін жазған, Жұмекен сөзін жазған, бейбіт күн тілегі деген. Соны жақында шығарып қойдым мына 9 мамыр жеңіс күніне арнап. Бала күнімізден айтып келе жатқан әніміз еді. Мен енді қазір осы отырған көпшілікке Жұмекен ағамыздың жарты шыбық дейтін өлеңін оқып берсем деп отырмын. Ал мынау 85 жылдыққа бір жалғастыру болсын челленджді. Иә. Ал. Жарты шыбық. Бұл өзі бір ой салатын бір керемет дүние. Тәңірінің нар кез екен ол кезде. Әмірінің бар кез екен ол кезде. Тек алуға барады екен бәрі-бәрі. Ол кезде де алу екен мына жұрттың арманы. Жаратқанға жет тезірек, тұр аттан, сұрамсақтар, ал, сұрап қал. Бір ел жақсы, тағы бір ел жақсырақ, тұрмыс сұрап, алды хақтан бақ сұрап. Сансырады қайсы бір ел, сансырап, дәулет алды, дау шар алды, мал сұрап. Жаңбыр сұрап алды, жасыл шөп өсті, жалбырады шатқал бауыры төбе өсті, жел ескенде сыбыр-сыбыр кеңесті. Сұрап жатыр, алып жатыр Құдайдан, тек қанағат, ой сұраған жоқ ешкім. Тәңірінің нар кез екен о кезде, әмірінің бар кез екен о кезде. Көктемде де, жазда, күзде, ақпанда, еліріп ап жомарт деген мақтанға қолда барын үлестіріп жатты олда. Мұхит алды, құрлық алды бір халық. Тілектесіп, тірлік алды бір халық. Білек қосып, бірлік алды бір халық. Жайлау қуып, жай көшемдеп ырғалып, менің бабам барлығынан құр қалып, есебінен жаңылып қап күн айдың, кеш келіпті қабылдауына Құдайдың. Пендем деді, сені де бір жеберем, түк қалмады, саған енді не берем? Баяғыдан қайда жүрдің, жұрт тілеп бәрін алды. Қой қайырдым түрткілеп, аманында ат көлік. Мә деді қақ, бір шыбықты қақ бөліп. Мұны қайтем, онсыз да жұрт жүр үркіп. Қарап жүрме, бір-біріңді жүр түртіп. Қақ жоқ қазір, бақыттымыз бұлайда. Өзің қожа, күніңа бат, күл ойна. Ал дүниенің үкімі мен шешімін, әу басында бір мықты айтса несімін? Бір қария бәрі бастан деп еді. Ода маған дар бастан келеді. Қақ суындай қара жолға іркілген, тыныш бейқам жаталмадым бір күн мен. Итке ішкізіп, аузым малса бір ойнап, етігімен кешті біреу ылайлап. Сылтау тауып қуатыңнан күлкіңнен, жарты шыбық жалықпайды түртуден. Үлесінен құр қалғанда о баста, түрткілесу кәсіп болса жақ ашпа. Шыбық қазір кетті айналып ағашқа. Жарты күмән, жарты мүтті күйдемен, келем әлі үйренем, тағдырымның таяғы да себебі басы бүтін тимеген. Бәрекелді, осылайша Атырау телеарнасы бастаған Жұмекен 85 челленджін Сәуле Жанпейісова да өлеңмен жалғастырды. Рахмет. Әнге кезек берейік. Әнге кезек берейік. Мекес Төрешевтің мерейтойын атап өтті Атырау телеарнасы. Осы жақында. Сол Мекес ағаменен енді бірге қызметтес болдық. Талай өнер сапарларында бірге жүрдік. Мекес ағамыз тірі болғанда 80 жасқа келетін екен. Ол кісі бір ерекше, бір ашық, жарқын жүзді, көңілі көлдей, бала тәрізді, ақ көңіл бір керемет адам еді ғой. Ол кісінің жүрегіндегі кеңдік, әттең бұл көп елге берілмеген. Мен сол кісінің талай әңгімесін естіп, Мекес ағаның жанында бірге көп жүрдім. Сонда ағадан үйренгеніміз өте көп. Әншілігі әрине Ғарекеңнің мектебін алды, бірақ бәрібір өзінің дара жолын салды. Бөлек үні бар еді. Домбырадағы қағысы, әнді айтқан кездегі о кісінің бір бөлек өз дабысы бар еді ғой. Ал адамшылығы, о кісінің бойындағы ізеті, халыққа деген құрметі, сүйіспеншілігі, өнерге деген жауапкершілігі, оның бәрін қазіргі жастар үлгі қылып алу керек. Біз сол кісіні көре қалдық. Ал енді Мекес Төрешевтен бір ән
репертуарынан. Енді Мекес аға өзі ән жазған жоқ, ол кісі енді әнші адам болды Иә, ғой. иә. Сол кісінің репертуарынан. Орындауындағы. Желкілдек дейтін халық әнін ол кісі бір ой желдіртуші еді ғой. Ағаның бір керемет қасиеті болатын. Арқаланып кететін. Сахнада, иә. Иә, шабыттанып, тойда болсын, сахнада тіпті жай отырыста болсын, домбыраның құлағын бұрай беретін ғой, жоғарыға қарата. Сол сияқты ол кісінің шіркін шабыты деген ерекше болатын. Сол желкілдекті бір желдіртіп аға айтатын еді. Ай, бүйреңіз. Қара төбедендей аузың бар, шын аяқтың кемеріндей шашыңды, 12-ден қалда бүрген базардың, тез алып сом жібегіндей ақ бетің, жарқырайдай жұмыртқадай тұлының, сылбырайдай жұмыртқадай боз-ген, сен шығасың керіліп ой аяқты, бір басуға ерініп ай аққудай, көлден ұшқан көтеріліп жігінен, қанатының Ақылданам сен үшін өз қылуға домбыралан құрып едің, құлың қымбат қаламдағай азыңды, қасіретіңе болды малаң білерді, сөз бағытын сіз айтамын білмейді, сөз қатырдың кейбір надан жолдасың, маған қымбат қаламдағы құрбыңа, көзіңді салып анандағы сөйлеймін, еркін күнде есте келген көзімді, айтпай қалман қиялдағай сипатың, сәулеленген туған айдай жаһанда, қолға түспестен бір тағай бұлғаттар, ата-ананың сүйген жағай қосылса, екі жақсы адаспайды біріксе, жас жүректің Полқ шіркін. Мынау ән айтып отырғаныңызда бір хат келіпті. Мекес ағамыз бір аунап жатқан болар. Осылай эфир барысында еске алып жатсыздар, рахмет сіздерге дейді. Сәуле апай, даусыңыз талмасын, өнеріңіз үстем болсын. Мынандай бір пікір бар депті. Дәстүрлі әншілер эстрада бағытындағы әндерді домбырамен айта алмайды. Осы пікірге қалай қарайды екен Сәуле апай? Бір осы стереотипті бұзып, бір керемет эстрада бағыттағы әнді орындап берсе депті. Домбырамен деймін? Иә, домбырамен. Жоқ, ол қате пікір меніңше. Мен өткен аптада, осы Махамбеттің алдындағы аптада шәмші әндерінен мен концерт бердім ғой. Негізінен шәмшінің әндері көбінесе эстрадалық бағытта, вальс секілді. Вальс. Ол кісіні енді вальстың королі деп тегін атаған жоқ қой. Бұрын біздің қазақтың дәстүрлі ән өнерінде вальс екпіні болған жоқ. Бұл екпінді міне кеше кеңес дәуіріндегі композиторлар әкелді. Соның ішіндегі ең бір ерекше бұл тұлға вальстың королі Шәмші Қалдаяқов ағамыз. Мен мысалы үшін сол Шәмші ағамыздың көптеген әндерін орындадым. Мен көрдім. Иә, ал енді осы әндердің ішінде көпшілігі бұл бұрын соңды домбырада орындалмаған әндері бар. Мысалы үшін домбыраға келмейтін де әндер бар, әрине. Ол әсіресе мына бағанағы мен айтқан Шәмші ағамызбенен Жұмекен ағамыздың бейбіт күн тілегі деген. Ол марш екпінінде. Маршты домбырада ойнау қиын екен. Мен оны айта алмадым домбыраменен, маршты. А вальстерді ол домбыраға өте әдемі келеді. Ал қазір қандай ән орындаймыз? Қайсысын орындасам екен? Бір көңілді. Шәмші ағамыздың теріскейін айтып берейін. Ай, бәрекелді. Теріскей әні енді ол. Бір қызығы жаңағы
сауал беріп кеткен кісіге айта кетейін, рахмет осындай мән беріп жатқанына. Бір қызығы бұл 20 ғасыр ғой, Шәмші ағаларымыз. 20 ғасырдың әндері келе береді. Кейбір бір марш екпіндері болмаса. Ал енді қызықтың көкесі бұл 21 ғасырда ғой. Поқ шіркін. 21 ғасырдың әндері бөлек дейсіз ғой. 21 ғасырдың әндері оған әлі мен келген жоқпын. Құдай қаласа келемін оған. Ол қандай әндер 21 ғасырдың? Бүгінгі заманның әндері. Күні түні біздің басымыздан тепкілеп атқан, құлағымыздан күні түні беріп жатқан әндер, бұл 21 ғасырдың әндері, қазіргі шығып жатқан әндер. Ал енді осы әндер домбыраға келе ме екен, келмей ме екен? Оны Құдай қаласа міндетті түрде онлайн концертімде алып шығамын. Біз бүгін ести аламыз ба сол 21 ғасырдың бір әнін? Жоқ. 21 ғасырдың әні шынымды айтайын менде жоқ екен репертуарында. Мен оларды енді үйренемін. Керемет. Ал, Шәмшіге. Әлгі бір әңгіме болсын тағы да, бір бала пойызда келе жатырмын. Содан ән айтыңызшы деп сұранды ел. Купеде келе жатып, ән айтып келе жатырмын. Бір кезде өзің сияқты жас жігіт келді. Сондай қызығып тыңдады. Сөйтті де айтты: "Апа, сіз бүгінгі заманның әндерін білесіз ба?" деді. Мен айттым: "Ол қандай әндер?" "Хит әндерді білесіз ба?" деді. Сосын мен айттым: "Ол қандай ол хит әндер деген?" деп. "Бүгінгі тойда айтылып жүрген әндер" деді. Мен айттым: "Тойда айтылып жүрген әндер сол кезде әлгі бір өлең бар тұғын. Соны айттым, мынандай әндерден кейін: "Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым." Осы ма деді. Ана бала өтірік өзі мырс етіп күліп жіберді. Мына басы бар бала екен. "Қалай?" дедім. "Мына жақсы ма бұл ән?" Дебем, бас шайқап күлді әлгі бала. Сол айтқандай-ақ мінекей қазіргі заманның әндері осы. Енді жақсылары да бар шығар, іздеп көріп, бір күні Құдай қаласа онлайн концертіме алып шығар. Ал енді онда мен сіздерге сол Шәмші ағамыздың теріскейін айтып берейін. Tereskey aynalayın, kelbetingen, sen bizge ak beseksin, kelbetiligen ay. Manjolakaya, kelin çıktav, sulak kurgan, kızıl gül basamayday, konaklardan, derigay konaklardan ay. Akbikeşav, karar kara, selim aygar, kaplagan kara dağday, kulaklardan, derigay kulaklardan ay. Ay ay ay, tereskey aynalayın, kelbetingen, sen bizge ak beseksin, kelbetiligen ay. Sen bizge ak beseksin, kelbetiligen ay. Рахмет. Сәуле апай, өнеріңіз өрлей берсін дейді. Әлем сахналарына шыға беріңіз. Сәуле апайға сұрақ. Сәуле апай, сәлем бердік. Мінекей Атырауша. Өнеріңізге тәнтіміз. Кезінде ашылған Аманат өнер мектебіңіз жайлы айтсаңыз, ол мектеп әлі бар ма дейді көрермен?
Рахмет көп. Ол бар. Ол менің жұмысым қазіргі. Мен енді мына мемлекеттік жұмыстарда жоқпын. Тараздағы қызметімнен кеткеннен кейін 4 жылдай ол жерде филармония басқардым ғой. Сосын шынымды айтсам менің мынау мемлекеттің жүйесіне қатты көңілім қалды. Сосын бәрін тастап мен жеке кеттім. Өнеріммен болайын, өзімнің мектебімді ашайын деп. Содан 4 жыл бұрын ашылған Аманат мектебім Алматыда, Астанада, екі қалада. Астанадағы енді қызым Қуаныш өзі жүргізіп жатыр. Алматыдағы мектебім қазір мынау карантинге байланысты жабық тұр. Құдай қаласа осы 1 маусымнан бастап ашылатын шығармыз деп отырмын. Енді шәкірт тәрбиелеу деген бұл өте бір мәртебелі жұмыс қой. Мәртебелі мамандық. Көп жылдар Құрманғазы атындағы консерваторияда ұстаздық еттім. Ол жерден талай шәкірттер тәрбиеледім. Халық білет, ел білет менің шәкірттерімді. Ал енді қазір мінекей кішкентай балаларды осы өнерге тәрбиелеп жатырмын. Және бір айта кететіні, мінекей осы жақын күндері ғана домбырамен ән үйренудің онлайн курсын аяқтадым. Құдай қаласа осы алдағы аптада шығады. Нәтиже қалай? Бұл енді шығарамын. Бұл бұған дейін болмаған. Ешқандай онлайн курс интернетте жоқ екен. Тың жоба. Бұл болмаған. Домбыра үйрету бар, домбыра үйретеді, домбырамен ән үйрету курсы жоқ екен. Соны маған шетелдіктерден ұсыныс түсті. Түркиядағы қазақтардан, Германиядағы қазақтар бізге осы интернет арқылы онлайн үйретудің бір жолын қарап берсеңіз деп. Мінекей соны 10 сабақты жазып бітірдім. 10 сабақта 10 ән үйретемін. Ол негізі домбыра үйрену қиын емес. Оған ең бірінші талап қылу керек. Сосын кейін барып, ол жайлап өзі келе бастайды. Мінекей осы курсымды жақында шығармақшымын. Домбыраны үйренемін, ән айтуды үйренемін деген адамдар үшін. Енді біреулер домбыраны үйреніп, ол менен тағы бір жарты жыл жүреді. Домбыраны үйреніп болғасын барып, ән үйреніп жатады. Менде олай емес. Бірденен домбыраменен әнді бірденен үйретемін. Бірінші сабақтақ домбыраменен әнді бірге қосылып айтып шығады. Бұл енді бұрын жоғарғы оқу орындарында істедім. Енді Атыраудағы музыка колледжінде сабақ бердім. Бұлар енді көбісі дайын балалар келеді ғой. Енді қолына мүлдем домбыра ұстамаған, енді үйренгісі келіп отырған кішкентай 5 жастан бастап үлкен адамдарға дейін келеді домбыра үйренсем деп. Мінекей солар үшін бұл адамның өзінің бір методикасы болуы керек деп ойлаймын. Мінекей осы жағына мен 4 жылдың ішіндегі менің тапқан табысым Аманат өнер орталығындағы бірінші сол өзімнің методикамды қалыптастырдым. Екінші, әрине менде ол жерде шәкірттерім баршылық. Алла қаласа мына карантиннен шыққаннан кейін жұмысымызды ары қарата жалғастырамыз. Түсінікті. Бір сұрақ бар. Сол сұрақтан кейін әнге кезек берейік. Бізде эфир уақыты шектеулі. Сол сұраққа бір нақты жауап берсеңіз, қысқа да нұсқа. Сәуле апай, сәлем бердік. Ұлттық өнерді менсінбейтіндерге не айтар едіңіз депті? Ондайлар бар ғой, ондайлар бар. Жақында қайдан мен оқыдым ұлттық өнерді менсінбейтіндерге арналған бір керемет дүниені оқып едім, есімнен шығып отыр қазір. Бұл өзін-өзі менсінбеу ғой. Мына елді аралап жүрген кезде, Махамбеттің термелерінен айтып бастаймын ғой. Сонда жастар, кішкентай мектептің оқушылары ғой, күле бастайды. 21 ғасырдың жаңағы әнінен кейін, әрине ана 19 ғасырға бару оңай емес. Сол кезде барып мен түсіндірме жұмысын жүргіземін. Жаным, сен кімге күліп отырсың? Сен өзіңнің атаңа, бабаңа күліп отырсың деп. Ал соны түсінетін Алла сана берсін деймін. Әмин. Қазір сәлеметсіздер ме? Сәуле замандасымызға зор денсаулық тілейміз. Әні қалықтай берсін деймін, қанат талмасын деймін, өзіңізге де көп табыс тілеймін. Хабарды тартымды жүргізіп отырсыздар, онлайн концерт жасай берсін. Сәлеммен Атыраудан Жібек апа дейді. Сізге тілек көп айтылып жатқан WhatsApp әлеуметтік желісіне жолдарымын міндетті түрде. Мынау Илья Жақановтан. Соған өзімде келе жатыр едім ғой. Илья ағамыздың әнімен нүктесін қояйық бүгінгі концерттің. Нүктесін қояйық. Бұл енді еділмен жайық қой енді. Илья ағамыздың сол батыс өңірдің киіміні Жұба Молдағалиев ағамыздың осы әнді орындайық. Атыраулықтардың құрметіне. Рахмет.
орман, емізеді егіз еділімен жайын. Ақшағалы айдын ақталған арман, тербеледі кеме ойнайды қайын. Ойнайды қайын. Аққулары қалқып еділмен жайын. Еділмен жайын. Шырқалады әндер жан жүрегін тәр, сыңқылдайды сұлу еділмен жайын. Әуелейді адам қамғайды күншар, сыған барға шыңға қанатын жайын. Қанатын жайын. Аққулары қалқып еділмен жайын. Еділмен жайын. Аққулары қалқып еділмен жайын. Еділмен жайын. Еділмен жайын. Еділмен жайын. Ай, бәрекелді. Рахмет. Түйіндейік. Сәлем бердік. Ағай, есімім Гүлім дейді. Атырауданмын, Сәуле апайға сәлем жолдап қойсаңыз, Алла онлайннан өтіп жүз кездесуді бұйырсын дейді. Мінекей, тілек осы. Аман болыңыз, алтын уақытыңызды бөліп, онлайн форматта бізге онлайн концерт өткізгеніңізге рахмет, Сәуле апай. Рахмет, рахмет. Өздеріңізге де барша елімізге Алла амандығын берсін. Мына қиындықтан аман есен өтейік. Сөйтіп халқымыз мамыражай күйімізге келіп, жаңағы айналайын бауырларым айтып жатқандай, жүзбе жүз кездесуге жазсын. Мынау ораза айы бүгін қадір түні, тілеген тілектер, ұстаған ораза қабыл болсын деймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Көп рахмет сіздерге. Өте қуаныштымын. Әмин, рахмет сізге де. Қадірлі ағайын, бүгін бізде онлайн концерттің қонағы болған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдениет қайраткері, біздің дәстүрлі әншіміз, қазақтың маңдайына біткен әнші қыз Сәуле Жанпейісова болатын. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар. Жузека FM.
102 FM.